Art of Making бағдарламасынан бүгін көретіндеріңіз. Матаға сурет салу, киімді өзгеше әрлеудің жаңаша үрдісі. Жібек жіп қалай жасалады. Шаңырақ тәрізді әдемі заманауи аспалы шам туралы айтамыз. Қолдан жасалған бұйым молшылықтың белгісі. Бірақ оған әркімнің қолы жете бермейді. Егер де оны сатып алуға шамаңыз келмесе, өз қолыңызбен жасағаныңыз жөн болады деген екен Коко Шанель. Қылқаламды қолыңызға алып сурет салып көріңіз. Тіпті бұл өнерге қабілетіңіз болмаса да, көңіл күйіңіз көтеріліп, жаныңыз жай тауып қалады дейді Айсаным Қастеева. Бүгін біздің бағдарламамызда Айсаным матаға сурет салу өнері бойынша арнайы шеберлік дәрісін өткізіп, сәнді заттарды жасағанда шабыттың қалай келетіні туралы айтып береді. Сейчас будем работать над эскизом. Қазір камзолдың нобайын жасаймыз. Сондай ақ бұған лайықты оюды да табуымыз керек. Бәлкім оны кітаптан болмаса, ғаламтордан қарап көрерміз. Тіпті табылмай бара жатса, әжеме хабарласып, ештеңе таппай жатырмын деп айтармын. Моя бабушка Лиза Калимова. Лиза Калимова менің әжем. Ол өрнектерді өз ойлап табудың шебері десем болады. Кейде хабарласып, әже маған өрнек керек деймін. Ол болса қазір 5 минут дейді де, сәлден соң маған бірнеше ою өрнектің түрін салып жібереді. У меня с двух сторон, с маминой стороны, с папиной стороны. Менің анам да, әкем де суретші, шығармашылық адамдары. Әкем жағынан айтсам, арғы атам Әбілхан Қастеев қазақтан шыққан тұңғыш суретші. И папа мой дизайнер интерьера. Әкем интерьер дизайнері. Ал нағашы атам Мұхит Қалимов болса, Қазақстан Республикасы өнеріне еңбегі сіңген қайраткер. Бабушка моя Лиза Калимова. Әжем Лиза Калимова Әбілхан Қастеев атындағы музейде 40 жылдан бері реставратор болып еңбек етеді. Реставратором. Ал анам Дария Қалимова гобелен тоқумен айналысады. Расын айтқанда, менің отбасымның барлығы шығармашылықты жанына серік еткен адамдар. Сондықтан мен де осы жолды таңдауға шешім қабылдадым. Жоғарғы оқу орнын аяқтаған Айсанымның негізгі мамандығы кино және театр суретшісі. Выбор профессии меня сейчас привел к тому, что бұл мамандыққа келуімнің басты себебі өзіме осындай жұмыспен айналысқан ұнайды. Шындығын айтсам, бұдан мен үлкен шабыт алам, әрі бұл жұмыс жаныма жақын. Әзірге осы жолмен өмір бойы жүре беремін деп айта алмаймын, бірақ өнерден алысқа кетпейтінім анық. Мен костюм суретшісі деген мамандықты өзімше түсініп, матаға сурет салу ісімен айналысып кеттім. Яғни, қазіргі таңда қылқаламды киімге сурет салу үшін ғана қолданамын. Негізінен мен өте қалың маталармен жұмыс істеймін. Өйткені ол басқа матаға қарағанда бояуды жақсы ұстайды. Алдымен бояу түсі анық көрініп тұру үшін өңдеуден өткіземін. Сосын жуып үтіктеймін. Көбіне суреттің нобайына қарамай-ақ, өзімнің қиялыма келген нәрсені сала беремін. Қаланың қақ төрінде орналасқан мына пәтерді нағыз шығармашылық қайнап жатқан дизайн зертханасы дерсіз. Осы жерде ғана Айсаным көңілі қалаған нәрсені жасап көріп, шеберлігін шыңдайды. Бірде оған өзгелерге тосын болып көрінетін тамаша ой келген болатын. На моем факультете художника по костюмам. Біздің факультетте кураторымыз әрқайсымызға тақырып бекітіп, салған костюмдеріміз бойынша жыл сайын арнайы көрсетілім өткізетін. Екінші курста оқып жүргенде, мен еркін тақырыпты таңдап, әнші Ариана Гранде образын салғанмын. Ал үшінші курсқа келгенде кураторымыз ұлттық стилді салуға тапсырма берді. Базарға барып, ұлттық стилге жақын, өзгеше маталарды қарай бастадым. Бірақ ойымдағыдай матаны еш жерден таба алғаным жоқ. Сол кезде қасымда жүрген жолдасым,
осы жерден таза матаны алып, соған өзің қалаған нәрсеңді сала берсен қайтет деді. На ней как бы что-нибудь, что захочешь, нарисуешь. Пришла домой. Үйге келген соң алған матаны жайып жібердім де, ойымда жүрген нәрсені сала бастадым. Осылайша өзімнің алғашқы топтамам өмірге келген болатын. Вот так и создалась моя коллекция. Неткен нәзік. Айсаным Қастееваның топтамасын алғаш көргенде, бояу реңктерінің тереңдігіне қарап, санаңа осындай ой келеді. Мөлдіреген маржан, көмескі күлгін түстер қызғылт реңктермен астасып жатыр. Анық жолақтар бәсеңдеп, бұлыңғыр бояуларға басымдылық берілген. Для начала я подготавливаю краски, с которыми предстоит. Негізінен өзім жұмсақ реңктермен жұмыс жасаймын. Сондықтан менің қолымда ақ түстің тұрғаны өте маңызды. Сол себепті алдымен өзіме қажетті бояу түстерін дайындап аламын. Кейде матаға арналған акриль бояуды, кейде аралас түстерді қолданамын. Палитра у меня готова. Бояу салынған тақтайшамыз дайын. Қазір менің қолымда камзолдың пішілген жеңі тұр. Бұған өрнекті қолмен салдым. Енді осыған қажетті бояу түстерін әзірлеп алып, матаның бетіне жағып шығамыз. Көпшілік менің үстімдегі киімнің реңктерін өзім жасап жүрген жұмсақ түстерді ұнатып жатады. Жалпы, мен осындай бояумен безендірілген ұлттық киімдерді өте сирек кездестіремін. Неге екенін білмеймін. Бала кезімнен бері қызғылт түсті өте жақсы көремін. Тіпті өзімнің топтамаларымнан да осы түске ерекше басымдылық берілгені де байқалып тұрады. Ашық түстерді аса ұната бермеймін. Бұл әрине дұрыс емес қой. Өйткені суретші барлық бояуды жақсы көруі керек. Мы закончили рукав нашего будущего камзола. Камзолдың жеңін жасап болдық. Енді етек жағына кірісеміз. Етек жағына акварель секілді жаңа техниканы қолданамыз. Мұнда өрнектердің ізі солғын болып тұр. Енді осыны шегір гүл тәріздетіп, ақ және сарғыш түстермен үстінен бастырып бояп аламыз. Мен бұл әдісті алғаш рет жасап отырмын. Бәр ойдағыдай шығуға тиіс. Кейін қайсысының жақсы болғанын байқап көреміз. Потом буду думать, какая лучше. Айсаным өзінің айрықша қолтаңбасын жасағанда, бояуларды араластыра отырып, көзге бірден байқалмайтын дүниелерді жасағанды тәуір көреді. Я не могу похвастаться тем, что я все. Мен өте әдемі, әрі түзу саламын деп айта алмаймын. Сызықтарым өте қисық болып тұрады. Бұған жолдасым қатты ұрсады. Өйткені ол архитектор болғандықтан, сызықтың түп-түзу болып тұрғанын жақсы көреді. Мен оған, бұл суретшінің көзімен салынған, маған өрнек осылай көрініп тұр деп айтамын. Ол маған, сен ақталма, мына өрнекті қисық етіп салсаң да, әншейін ноқатты салсаң да осының барлығын суретшінің көзқарасымен салынған деймісің дейді. Сондықтан өрнекті өзім де түзу етіп сала алмаймын және бұл жағынан ешкімге ақылды айта алмаймын. Если честно, вот я никогда в этом плане не понимаю. Қылқалам таңдаған кезде оның сапасы туралы ақыл айтқыш адамдарды да мен онша түсіне бермеймін. Өйткені бұл жағынан өзімнің де білетінім шамалы. Ал қылқаламды сатып алғанда, алдымен қолыммен ұстап, көріп барып аламын. Әрине, матаға сурет салу үшін қатты қылқаламды таңдаймын. Жұмысымды аяқтап болғаннан кейін орнынан бір тәулік бойы қозғамаймын. Кейде одан да көп уақыт тұрады. Бояу матаның бетінде ұзақ сақталып, жоғанда өшіп кетпеу үшін жасалған бұйымды үтікпен бастырып шығу керек. Содан кейін ғана жуа беруге болады. Бояумен әрленген киімді 30 градус температурада қолмен немесе машинкаға салып жуып ала беруіңізге болады. Айсанымның шығармашылығынан ғасырлар бойы ұрпақтан ұрпаққа аманат болып келе жатқан қазақ халқының мәдени мұрасына деген үлкен сүйіспеншілікті көресіз.
недавних времен я заставляю помогать мне красить моего 4-летнего сына. Соңғы кездері 4 жасар ұлымды көмектестеп қазыма шақырып алатын болдым. Машина алуға 500 теңге керек болса, қолыңа қыл қаламды алып сурет сал. Мен үлгермей жатырмын деп айтамын. Ол менің айтқаныма шынымен сеніп, бояуды жаға бастайды. Бір таңғаларлығы ол менің салғандарымды ешқашан бүлдіріп көрген емес. Әрине, маңызды жұмыстарға баламды жақындатпаймын. Ал материалды бояуға оның кәдімгідей көмегі бар. Пространство, он мне помогает красить. Ұлы Жібек жолы. Ежелгі замандағы шығыстан батысқа бағалы жүк тасымалдаған керуен көші осылай деп аталған болатын. Сол кездері сауданы қыздырған, құнды, әрі өте сирек кездесетін жібек мата шығыста өндірілетін. Жаңа технологиялардың арқасында қазіргі таңда бұл материал қол жетімді болып отыр. Алайда Әзербайжан көне сауданың мекені Жібек жолының бойында орналасқандықтан осы матаны ерекше қадір тұтады. Шеги қаласының аты да жібек өндірумен аты шыққан. Бүгін сіздерге осы матадан жасалған жібек жіп туралы айтып бермекпіз. Жібектің негізгі көзі Әзербайжанның барлық жерінде әр түрлі фирмаларда өсірілетін және тек қана тұт ағашының жапырақтары мен қоректенетін жібек құрты болып табылады. Әппақ жібек матаны жасап шығу үшін оған арнайы өсірілетін жібек құртын қолданады. Жапырақпен қоректенетін жұлдыз құртының ұрығы өте тез өсіп жетіледі. Жұлдыз құрттың аузы сілекейге толған кезде қабығы сары түске айналып, 4 рет түлейді. Жібек көбелектері 30 күнде арнаулы бездерінен сілекей бөліп шығарады, ал 2 аптадан кейін жібек жіпше пілля пайда болады. Алайда өнеркәсіпте бұл үдеріс басқаша жүзеге асатындықтан көбелек қуыршаққа айнала бастаған сәттен ақ оларды өндіріске жібереді. Жібекті арнайы білдекте бірнеше кезеңмен өндіріп шығарады. Мына пілләдан жіпті бөліп алып, орау жұмысы жүріп жатыр. Алдымен әртүрлі фирмалардан әкелінген пілләні суға салып, одан жібекті ыдыратып алады. Бір пілләда 1000 метр жіп болады. Бізге пілләні 20 келілік қапшықтармен алып келеді. Келер бұра, сай екібарыйлы. Алдымен оларды жұмсартып алу үшін мынандай вакуумды контейнерлерге саламыз. Осы жерден бөлшектеп алып, 80 градустық пеште ысып тұрған су толы бункерге жібереміз. Әмін құры барама. Ашаға түшір, екінші, бірінші мәртебе бункере. Алдымен шикі жібекті сабын езілген майлы суға малып, желімінен жібітіп, қабықтан босатып алады. Жұмсарғаннан кейін мынандай білдекке салып сілкілейді. Жалпы жібекті өндіру жұмысы түгел дерлік сумен атқарылатындығын айтып өтуіміз керек. Жібектің түйінін жазып, шатасқан жерін реттеп болған соң ширатуға жібереді. Жұмысшылар сұрыптау кезінде өте ірі деген өрмек жіптерді шарғыға орап отырады. Пілләден алынған талшық тым жіңішке болғандықтан ол өндірісте қолданылмайды. Бұл жерде пілләден тарқатылып алынған жіптерді орап жатырмыз. Мұнда тек 11 пілля ғана қолданылады. Егер пілля жақсы болса, жұмыста жақсы жүрет, әрі одан сапалы жіп алынады. Шарғыға оралған жіпті 2 күннен соң ғана аламыз. Сонда ол жіп тым жіңішке немесе аса жуан болмауы керек. Жібектегі пілләнің саны жібектің қалыңдығына байланысты болып келеді. Бұл жұлдыз құрт сілекейін ауаға бөлген кезде пайда болатын үдеріс. Жібек жіп бірнеше пілләні қатар тарқату арқылы алынады. Жұлдыз
шарғыға оралған жіптер басқа цехта тағыда өңдеуден өткізіледі. Бұл жолы оны білдекке салып жібітеді. Сосын оны оралған күйінде бірнеше сағат суға салып қояды. Мұны шайырдан ажырату үшін жасайды. Сонда ғана жібек өте жұмсақ болып шығады. Содан кейін оны соңғы рет кептіріп алып, сұрыптайды. Биылғы жылы 650 тонна пілля өндірдік. Бұл бір жарым жылға татарлық өнім десек те болады. Осы жылы пілләнің сапасы да өте жоғары болды. 3 келі пілләдан 1 келі жібек жіп алдық. Бұрын осынша өнімді тек 4 келден алып келген едік. Ал өнімнің аз немесе көп болуы жұлдыз құрттың түріне байланысты болады. Қансы тоқымның істесал орынбасы вағажып мәселеді. Барама бұрда құрыдылып, бұрда тәжі. Мұнда жіпті қалыңдығына қарай іріктеп кептірлет. Ең көп сұраныстағы ширатылған жіп 2015 және 310 деген сандармен белгіленеді. Мұндай ширатылған жіптен басқа да киімдер жасайды. Жібек жіптерді негізінен шетелдің тоқыма фабрикалары сатып алады. Жылына 2 және 4 тонна аралығында жібек өндірілсе, оған шамамен 10 тонна пілля пайдаланамыз. Жібек жіптер адамның шашынан да жіңішке болады. Сондай-ақ ол көзге түспей, пілләнің ішінде өсірілетіндіктен өте мықты болып келеді. Әрі оған су жұқпайды. Жібекті өндірудің өте қиын жұмыс екендігіне өздеріңіз де көз жеткізген боларсыздар. Сондықтан бұл екінің бірі қолы жете бермейтін өте қымбат, әрі бағалы мата болып табылады. Біздің дәуірімізге дейін 70 мың жыл бұрын адамзат баласы үңгірді жарықтандыру үшін шырақ жаққан екен. Одан кейін ежелгі Мысырда май мен жанатын арнайы құрылғылар пайда болды. Ал төбеге ілінетін шамдар алғаш рет Византияда жасалған екен. Грек шеберлері интерьердің бұл элементін безендіру ісіне ерекше мән берген екен. Олар басты материал ретінде мыс, қола, тіпті күміс металдарын таңдаған. Ал 17-ші ғасырдың соңында батыста муран шынысынан жасалған аспалы шамдар жоғары бағаланған. Болжамы бар. Осы люстраның қалай шыққан туралы аспалы шамдардың айтатын салы далада, шаруашылықта дөңгілік жатыр дейді, арбаң дөңгілігі. Шамдарды жан-жағынан қояды да, төбегелік қойса елемен сияқты дейді. Осындайдан аспалы шамдар кеткен шығар деген бір пікірі бар да. Қазақстандық этнодизайнер Гизат Ақпанбек аспалы шамдарды ағаштан жасайды. Ал олардың басты ерекшелігі пішінінің қазақтың қасиетті шаңырағына ұқсас болуында. Жас кезімнен ойлайтын, осыны қалай әкелсек болады, үйдің элементі қып деп шаңыраққа өз қызығып жүретін. Біз 10-15 жылдай бұрын бір идея келді, осыны аспалы шам жасасақ па деген. Біраз енді материалдарды да құрттық, ізденісте болды, темірден де соқтық, ағаштан да, пластиктан да, шыныдан да жасап көрдік, қайтадан айналып кеп өзіміздің қазақтың ағашына қайттан оралдық. Ендеше біз бүгін қазақстандық этнодизайнердің аспалы шам дайындау бойынша шеберлік дәрісіне қатысып, ағашты өңдеу, ою және бояудың қыр-сырымен танысатын боламыз. Ең бірінші жаңағы фанеріміз жалпақ. Бұдан тоғын оямыз. Тоғының размері бізде 1 метр. 1 метр 7 сантиметр. Тоғының жалпақтығы жобамен 8 сантиметр. 8-8,5 қойықшы. Негізгі ағаштар қайың фанер. Оны уақыты келе ылғалға байланысты таза ағаштар алмай суы мүмкін, жай-жайдан жарылуы мүмкін. Сондықтан мысалы көбінесе фанер дұрыс. Фанер де сол ағаш қой, тек қана жұқа.
Енді бұны ойу керек. Қазір енді тоғын ойу үшін фрезерді аламыз. Тоғынның астынан үстін кесіп алдық. Екшеңбір дайын. Екшеңбір дайындадық. Енді біздің сыртын қаптайтын ағашымыз керек. Ойуланған ағаш. Келесі енді бұны желіндейміз ғой, шегелеп жан-жағынан. Ағаш шеге қадаймыз. Мен өзі генетика қатысын. Ата-бабаға деген қаннан келетіндей, қанға сіңген дегендер. Әжем білте шам жасайды, сөйтөш қылады, ауылды көбінесе. Өзі мақтан есе салады да, май қашылап, жаға салады бітті енді. Түнде жатар алын енді бір-екі сағат жаны қой өзі жетіп. Ата-бабаларым оқыған адамдар болған, білім жолына кеткен. Енді бірақ жасаған заттарының, көні көздердің әлі күнге шейін бар. Енді атамның жасаған кісесі бар, қолдан жасаған сандығы бар, кітап сақтайтын. Жіктегендер өте қиын енді оны әлі. Әдісі қалай жасаған әлі білмей жүрмен де, бұзуға да оғалды. Жылдан асты ол сандыққа. Сондайға қызыған енді атам өзі еткіші болған адам. Ермек қып кесені қаптайды, қаусырма, қаңылтырмен. Етік тігетін, соң қарап отыратын, етік тіккенде қайыңнан шеге жасайтын. Барлық жерде ағаш шегелерін қақтық, желімі кетті. Енді күлдіргіштердің орнын тесеміз. Одан кейін патрондарды орын. Өзі 8 патрон болады. Енді патрондарды ұнатамыз, күлдіргіштерді. Мен бояуға жібереміз. Бояу ең қиын мәселе. Мысалы айтады, жоқ сен қате дейді. Әуелі грунт жағу керек дейді. Грунттан кейін бар, сырты жағасын дейді, бояусын дейді. Сол кезде бәрі біркелкі әдемі жатады. Жақсы, біркелкі әдемі, бірақ пластик сияқты болып кетеді ол. Ал егер сол бояуды алып ағашқа шүберекпен жақсаңыз, ағаштың әр жағы өз ойнап тұрады, ағаштың табиғи суреттерінің барлығы шығады. Жуырда осы екі шапта бұрын ғана бір ағайымызға тапсырыс берді шаңыраққа. Астына Құранның сүресін жазып берді. Енді тамаша идея. Енді бұнда өзіміз алайын деп отырмыз осы идеяны. Араб әріптерінің бір ерекшеліктері, бір нүктесі кетіп қалса басқарып тұрып шыға келеді. Бір әріпті желімдейміз. Енді күлдіргіш жасау процесі. Күлдіргішті де осы фанерден оямыз. Күлдіргіштің размерлері тоғының размеріне байланысты. Шаңырақтың өзі ең негізгісі екі элемент қой, тоғын мен күлдіргіштер. Тоғынға күлдіргішті бекітудің екі-үш тәсілі бар. Негізі аспас шам жасаған кезде. Біреуі түйістіру жай ғана, екіншісі үстінен жапсыру, төртіншісі тесікке ойып тұрып, ойыққа кіргізу. Бұны оямызда өздерінің әр тістерімді, кертіктерімен бір-біріне кейгізіп, дайын күлдіргіштерді жинаймыз. Сон барып жанағындай басында айттым, бірінші тәсілді, сон жапсырма тәсілмен барып тоғынға бекітеміз. Алып тастайтын элементтеріміз қазір болған кезде. Ең соңғы етап, моншақтармен безендіру. Жүйе оларын байлаймыз. Оның бәрілігі жаңғын кезде жарыққа шағылысып, әдемі көрінеді. Моншақтарының санына да байланысты, бірден жетпей тұрған сияқты болып, тағы қосып жүрсің, дәл өз өкінді қаласын. Немесе, мұның түн көп сияқты екен, біреуін алайын десең, міні, енді келді жоғасы деп, осындай болады. Безендіру кезіндегі. Міне аспалы шамымыз дайын.
Ендеше әрбір үйдің шаңырағы биік болсын, шырағы сөнбесін деген ізгі тілекпен бағдарламамызды аяқтаймыз.